Ақыштың екі штатында құс тұмауы тіркелді. Осыған байланысы жұмыртқа өндірумен айналысатын елдегі ең ірі компания уақытша жұмысын тоқтатып, 2 миллион тауықтың көзін жойды. Жергілікті бақтың хабарлауынша, бастан аталған инфекция Техас тұрғынан анықталған, ол сиыр өсірумен айналысатын шаруа қожалығында болған. Ірі қара мал арасында құс тұмауы тараған Американың денсаулық сақтау министрлігі де растады.